Сонымен құрметті ханымдар мен мырзалар, келесі жекпе-жегімізді назарларыңызға ұсынамыз. Ендеше қос жауынгерімізбен таныс болыңыздар. Алаңның көкбұрышындағы жауынгердің кәсіпқой рекордында 2 жеңіс. Оның бойы 174 сантиметр, салмағы 61.200. Ал сізді ойынлар, танысып алыңыз. Қошына өзбекстанлық жаңшысы, қарсы алыңыздар, Ұлықбек Абдулхаям. Оның қарсыласы алаңның қызыл бұрышындағы жауынгердің кәсіпқой рекордында 2 жеңіс. Оның бойы 173 сантиметр, салмағы 61.200. Жерлестеріңіз Алматы, Қазақстан, қарсы алыңыздар, Гамлет Асылана! Рефери Манап Каптиев. Орта. Ережені сақтаймыз, бұзбаймыз. Ереже бойынша үш раунд 5 минуттан. Сәттілік. Ардақ жанкүйерлер, бүгінгі кештің үшінші жұбы 61.2 келі салмақ дәрежесінде өтетін айқас. Көкбұрышта өзбекстандық жауынгер Ұлықбек Абдулхаев және оның қарсыласы қазақстандық Гамлет Асланов. Жекпе-жегіміз басталды. Октагондағы рефери Манап Каптиев. Енді ринг анонсеріміз бұған дейін екі жауынгердің де жалпы жетістіктері мен кәсіби деңгейдегі барлық мүмкіндіктерін таныстырып өтті. Жас мөлшеріне қарағанда өзбекстандық файтер Гамлет Аслановқа қарағанда ересектеу тәжірибелі деп бәлкім айтуға келетін шығар. Кикбокс мектебінің өкілі және Аслановтың аяққа жасаған ұмтылысы. Абдулхаев әзірге бұл тұста шама шарқына қарай қорғануда. Қазір енді Гамлет барынша жекпе-жекті партерге ауыстырып өз бақылауын күшейтеді. Бұл ұмтылысы барынша сәтті шығуда қазіргі таңда. Негізі Гамлет Асланов бұған дейінгі екі айқасын барлығында жеңіске жеткен. Өзі 21 жасына қарамастан бокс және күрес мектебінен өткен жауынгер. Дар Протим командасының өкілі. Жалпы жанкүйерлердің арасында Ван Дам деген лақап аты бар. Енді жекпе-жегіміз жалғасуда. Аса бір жылдамдықты қарқынды байқамасақ та, дегенмен Асланов өз қарсыласын толыққанды бақылауына алды. Енді өзбек жауынгерінің ту сыртына шығып алып әрі қарай өз шабуылын өрсетуге тырысады. Гамлеттің қолдарын барынша байлап ұстауға тырысқан екен Абдулхаев және Манап Каптиев жекпе-жекті тек тұрып жалғастыруға шақырды. Гамлеттің қарсыласы Абдулхаев қоян-қолтығырыстан Өзбекстанның үш дүркін чемпионы және өз елінің де чемпионы деген атағы бар. Аса тәжірибелі жауынгер. Айтпақшы осы Гамлет Асланов, Жұман, сенің шәкіртіңнің бірі, қателеспесем. Қазір енді Жұман комментаторлық қызметтің бірі өзінің шәкіртінің жекпе-жегін тамашалауға тақым қысып отыр жанында. Өте жақсы ұмтылыс және тамаша соққы ажақты жанкүйерлер. Гамлет Асланов найзағайдай жарқ еткен тізесімен жасалған соққымен бұл жекпе-жектің нүктесін қойды. Өте ауыр соққы дәрігерлер бірден октагонға лезде кіруге мәжбүр, өйткені өзбек жауынгерінің жағдайы шындығында мәз емес. Енді барынша тез есін жинайды деген үміттеміз және
жанкүйерлер, шынында бұл өте ауыр нокаут. Жұман. Иә, көргенімізде тіземен жасалған соққа өзбек спортшысы көрмей қалған секілді. Сол себепті ең біріншісі денсаулық тілеймін жақсы өзбек спортшысынан. Ал Асланды Гамлетті келетін болсақ, жеңісімен құттықтаймыз. Керемет жекпе-жек, керемет нокаут. Әрине тіземен жасалған өзбек нокауттардың бірі. Иә, бұл баланың қалай еңбектен кетектін білем. Бәріміз оқу жаттығу жүйеден өттік. Сол себепті міне болашағынан үлкен үміт күттіретін бірі. Қайсарлы, қайсар жауынгерлердің бірі болады деген сенімдемін. Бұл балаға деген үміт өте зор. Міне жекпе-жек барысында күресе де біледі, ұра да біледі, соққы жасай да біледі. Сол секілді жанкүйерлерге осы жауынгерлер ұнайды. Өзбек спортшысына әрине алла сабыр, денсаулық берсін. Өте ауыр нокаутқа түскенін көріп отырмыз. Бұл өте қиын спорттардың бірі болғандықтан кейін бәрі жақсы деп ойлаймыз иншалла. Иә, ардақ жанкүйерлер, енді шындығында қазір ғана октагонның еденінен есін жиып өз өзіне келген өзбек жауынгерін көзіміз шалды. Шындығында қуанып отырмыз. Гамлет Аслановтың жасаған ауыр соққысынан кейін бұл ауыр нокаут тіркелген болатын. Жалпы Гамлет бұған дейінгі NFC 29 және 32 турнирлерінде екі айқасы өткізіп, екеуінде де жеңіске жетті және оның алдындағы бір айқасында да уақытынан бұрын аяқтаған. Бұл енді Гамлеттің үшінші жекпе-жегі. Өзбекстандық файтер Аслановтың соққысын көре алмады. Қазір енді жеңімпаздың есімін ринг анонсеріміз хабарлайды. Одан кейін осы айқастың бейне қайталауын күтеміз. Өзбек жауынгері 8 бұрыштың сыртына шығып кетті, яғни дәрігерлер алып кетті. Қарындар мен мырзалар, бұл жекпе-жекті рефери Кабдиев бірінші раундтың 2-ші минуты мен 48-ші секундында тоқтатты. Жеңісті нокаутпен жеткен Гамлет Асланов!